Қызылордада заңсыз ойын бизнесін ұйымдастырғандарға қатысты сот үкімі шықты. Бір адам бір жылға бас бостандығын шектеу жазасына тартылса, екіншісіне 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Олар қаланың қақ ортасынан ғимарат жалдап, оны онлайн казиноға айналдырған. Мұнда келушілер ғаламтор арқылы бәс тігіп, құмар ойынға арбалып келген. Бірақ құзырлы орган өкілдері ұйымдастырушылардың заңсыз әрекеттерін әшкерелеп, 16 дана компьютер мен басқа да құрылғыларды мемлекет меншігіне тәркіледі. Жалпы өңірде мұндай қылмыстық деректер әлі де тыйылмай тұр, дейді мамандар. Заңсыз ойын бизнесіне қатысты 7 қылмысты анықтады. Оның 6 іс аяқталып, нөмірі 2-ші қалалық соты 2 ойын ұйымдастырушыға үкім кесті. Олардың біреуі 1 жылға бас бостандығынан айырылды, екіншісі айыппұлға тартылды.